Баршаңа қайырлы күн, құрметті 5 сынып оқушылары. Бүгін сендермен Excel кітабы бойынша 64-ші беттегі тапсырмаларды бірге орындайтын боламыз. Видео басталмас бұрын міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Use of English 5D. Past simple, affirmative. Regular verbs. Өткен шақтың болымды формасына қатысты берілген тапсырмалар. Exercise 1, бірінші жаттығуымыз. Read the table and complete the rule. Say the example in your language. Кестені оқып, ережені толықтыру керек және мысалдарды өз тілінде, қазақ тілінде аударып айтуымыз керек. I played tennis yesterday. Мен кеше теннис ойнадым. You played tennis yesterday. Сен кеше теннис ойнадың. He played tennis yesterday. Ол кеше теннис ойнады. She played tennis yesterday. Ол кеше теннис ойнады. It played tennis yesterday. Ол кеше теннис ойнады. We played tennis yesterday. Біз кеше теннис ойнадық. You played tennis yesterday. Сендер кеше теннис ойнадыңдар. They played tennis yesterday. Олар кеше теннис ойнады. Form, жасалу формасы. Verb plus ed. We use the past simple for actions which happened at a certain time in the past. Өткен уақыттағы болған белгілі қандай да бір іс-әрекетті айту үшін біз past simple'ды қолданамыз. Past simple'дың формасы негізгі етістікке ed жалғауы жалғану арқылы жалғанады. Мысалы, he watched TV last night. Ол өткен түні теледидар қарады. When, last night, қашан, өткен түні. Spelling, verbs ending in e plus d. Like, liked. Егер етістік e әрпімен аяқталып тұрса, оған d әрпін жалғаймыз. Мысалы, like, liked. Ұнатады, ұнатты. Verbs ending in consonant plus y, ed, try, tried. Егер етістік y мен аяқталып тұрса, онда оған I, E, D әріптер жалғанады. Сонда try, tried болып өзгереді. Verbs ending in vowel plus y, ed, play, played. Егер етістік дауысты дыбыс және y жалғанып келсе, оған ed жалғаймыз. Мысалы, play, played. Ойнау, ойнады. Verbs ending in one stressed vowel between two consonants. Double the last consonant plus ed. Stop, stopped. Екі дауыссыз дыбыстың ортасында бір дауысты дыбыс болса, соңғы әріп екі рет айтылады. Мысалы, stop, stopped. Тоқтату, тоқтатты. Verbs ending l, double the l plus ed. Travel, traveled. Мысалы, егер етістігіміз l әрпімен аяқталса, оның өткен шағына айналдырған кезде l әрпі екі рет айтылады. Мысалы, travel, traveled. Саяхаттау, саяхаттады. Time expressions. Өткен шаққа қатысты айтылатын уақыттарымыз. Yesterday afternoon. Кеше түстен кейін. Yesterday morning. Кеше таңертең. Last night. Өткен түні. Last week. Өткен апта. Last month. Өткен ай. 2 days ago. 2 күн алдын. 2 weeks ago. 2 апта алдын. Осы сияқты сөздерді біз өткен шақта қолдана аламыз. Келесі тапсырма бізде exercise 2, екінші жаттығуымыз. Put the verbs in brackets into the past simple. Төменде берілген жақшаның ішіндегі сөздерді өткен шақта ашып жазуымыз керек. Genghis Khan lived in Northeast Asia 800 years ago. His people called him Genghis Khan, which means great king.
He started the Mongol Empire. He joined many tribes together. He invaded many parts of China and Central Asia. Some people hated him and some people liked him. He died in 1227. His men buried him somewhere in Mongolia, but no one knows where. Аударатын болсақ, Шыңғыс хан 800 жыл бұрын Азияның солтүстік шығысында өмір сүрді. Оны адамдар Шыңғыс хан деп атайды. Бұл тамаша хан деген мағына береді. Ол Моңғол империясын бастайды. Ол көптеген тайпаларды біріктіреді. Ол Қытай мен Орта Азияның көптеген жерлерін басып алды. Кейбір адамдар оны жақсы көреді, ал кейбір адамдар оны жек көретін болған. Ол 1227 жылы өмірден өтті. Оның адамдары оны Моңғолияның бір жеріне жерлейді, бірақ қай жерде жерленгенін ешкім білмейтін болған. Міне екінші тапсырмамыздың дұрыс жауаптары осы. Келесі тапсырма past simple negative өткен шақтың болымсыз формасына қатысты берілген тапсырмалар. Exercise 3. Үшінші жаттығуымыз. Read the table and complete the rule. Say the example in your language. Кестені оқып, ережені толтыру керек, және де мысалдарды өз тіліңде айт деген. Біз өткен шақты болымсыз түрде айту үшін did not'ты қолданамыз. I did not, didn't деп қысқартып айтсақ та болады. I didn't play tennis yesterday. Мен кеше теннис ойнаған жоқпын. You didn't play tennis yesterday. Сен кеше теннис ойнаған жоқсың. He didn't play tennis yesterday. Ол кеше теннис ойнаған жоқ. She didn't play tennis yesterday. Ол кеше теннис ойнаған жоқ. It didn't play tennis yesterday. Ол кеше теннис ойнаған жоқ. We didn't play tennis yesterday. Біз кеше теннис ойнаған жоқпыз. You didn't play tennis yesterday. Сендер кеше теннис ойнаған жоқсыңдар. They didn't play tennis yesterday. Олар кеше теннис ойнаған жоқ. Form формасы noun or pronoun plus did not base form of the main verb. Жасалу формасы зат есімге немесе есімдікке did not'ты жалғаймыз, және одан кейін етістіктің негізгі формасын қоямыз. Мысалы, I didn't listen to music yesterday. Мен кеше музыка тыңдаған жоқпын. Біз өткен шақта болымсыз түрінде жасайтын кезде I did not қоямыз, және одан кейін етістікке ed жалғамаймыз. Етістіктің бірінші формасы тұрады. Біздің келесі тапсырмамыз exercise 4, төртінші жаттығуымыз. Read the text in exercise 2 again and correct the false statements. Екінші жаттығудағы мәтінді қайта оқу керек. Сосын төменде берілген бұрыс сөйлемдерді дұрыс етіп жазуымыз керек. Екінші жаттығуда дұрыс жазылғандары мәтінде бар. Біріншісі, Genghis Khan died in 1224. He didn't die in 1224. He died in 1227. Шыңғыс хан 1224 жылы өмірден өтті дейді. Бұл дұрыс емес. Ол 1224 жылы өмірден өткен жоқ. Ол 1227 жылы өмірден өтеді. Екіншісі, Genghis Khan lived in Europe. Шыңғыс хан Европада өмір сүрді дейді. Жоқ, бұл дұрыс емес. He didn't live in Europe. Ол Европада өмір сүрген жоқ. He lived in Asia. Ол Азияда өмір сүрді. Үшіншісі, he started the British Empire. Ол Британдық империя бастады дейді. Жоқ, бұл да дұрыс емес. He didn't started British Empire. Ол Британдық империя бастаған жоқ. He started the Mongol Empire. Ол Моңғолиялық империя бастайды. Төртіншісі, he joined only two tribes together. Ол
тек екі ғана тайпа біріктіреді дейді. Жоқ, бұл да дұрыс емес. He didn't join only two tribes together. Ол тек екі тайпа біріктірген жоқ. He joined many tribes together. Ол бірнеше тайпаларды біріктіреді. Бесіншісі, invaded many parts of Australia. Ол Австралияның көптеген бөліктерін басып алды дейді. Жоқ, бұл да дұрыс емес. Болымсыз түрінде айтатын болсақ, he didn't invade many parts of Australia. Ол Австралияның көптеген бөліктерін басып алған жоқ. He invaded many parts of China and Central Asia. Ол Қытайдың және Орталық Азияның көптеген жерлерін басып алады. Алтыншысы, his men buried him in Italy. Оның адамдары оны Италияға жерледі дейді. Бұл да дұрыс емес. His men didn't bury him in Italy. Оның адамдары оны Италияға жерлеген жоқ. They buried him somewhere in Mongolia. Оның адамдары оны Монғолияның бір жеріне жерлейді. Міне оқушылар, 4-ші тапсырмамыздың толық дұрыс жауаптары осы. Келесі тапсырма pronunciation, T, D, ED тыңдалымы бойынша берілген жаттығу. Exercise 5. Listen and repeat. Listen again and tick. Think of more words with the same sounds. Тыңдалымды тыңдап және қайталайсыңдар, сосын тыңдалымды қайта тыңдап, белгілейсіңдер және де бұдан да басқа осы дыбысқа аяқталатын сөздерді тауып жазуларың керек. Бұл жердегі сөздеріміз watched, wanted, liked, played, stopped, walked. Watched дегеніміз T дыбысына тура келеді. Watched. Wanted дегеніміз ED дыбысына тура келеді. Liked дегеніміз T дыбысына тура келеді. Liked. Played дегеніміз D дыбысына тура келіп тұр. Played. Stopped дегеніміз T дыбысына тура келеді. Келесі walked дегенімізде T дыбысына тура келеді. Walked. Find all the past verbs forms in the text in exercise 2. How do we pronounce ed in each? Екінші жаттығуда ed жалғанған жақшаның ішіндегі етістіктерді ed жалғанған кезінде қалай айтамыз, соны айтуымыз керек. Called, started, joined, invaded, hated, died, buried. Міне, құрметті оқушылар, бүгін сендермен 64-ші беттегі барлық тапсырмалардың дұрыс жауаптарын бірге талқыладық. Сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Назарларыңа рахмет, келесі кездескенше.